азия ойындары мәреге жақындап келеді аламан доданың басталғанына 11 күн медаль үшін талас тартыс қыза түсті сол тартыстың ортасында жүрген әртесім шерхан жамбылұлы қазір бізбен тікелей байланыста тұр шерхан жерлестеріміз бүгін спорттың қай түрінен бақ қайырлы таң мөлдір иә бүгін ханжау алаңына жерлестеріміз он спорт түрі бойынша жарысқа шығады бүгін азия ойындарында грек рим күресі бойынша жарыстар басталды төрт бірдей балуанымыз белдеседі жаңа ғана алпыс келідегі айдос сұлтанғали және алпыс жеті өнер көрсететін мейіржан шермахамбет қарсыластарын жеңіп жартылай финалға жолдама алды сонымен қатар бүгін ә, шаршы алаңда боксшы әйелдер белдеседі ә, жұдырықтасады кешірім сұраймын ә, карина ибрагимова наталья богданова финалға жолдама үшін таласады сонымен қатар бүгін құзға өрмелеу волейбол бадминтон, садақ ату шахмат сынды жарыс түрлері бойынша ә, спортшыларымыз сынға түседі бұл ә, спорт сайыстарның барлығын қазспорт мен сайтынан көре аласыздар жерлестерімізге бірге жанкер болайық мөлдір рахмет шерхан жағымды жаңалықтар күтеміз